Sırtından avalımdan tursam qara. Tarihin san qasırdan birer sana. Kat-kabat şıngış şırtas kuluk tavım. Basında yarıstanın kök jal bara. Tüşünü de aydın şalıkar akkulu kün. Yer yok körem desen kegenge kel. Kegenge kel, kegenge kel. Assalamu alaikum kazak eli. Ata-babamızdın salt dəstürün, mına keyin ürpaqtarga ata saltın nasihattap kelgen mına telernesine köp rahmet. El ağası başkarıp oturgan Tokayevka osu telernene, osu kazaki bizdin ata salt dəstürümüzdü son eski alıp televizirden körüp jatırmız neşe türlü bizge katısı jok. Onu çeteldekiler de keledi. Çok çeteldekinin bizge ne gereği var? Bizim salt dasturumuzdu, atababamızdan kalgan kürpedetimizdi, körçüsü boladı koy. Tokayev'nin kulağına ayça, körçü, oylansa, kazak biz atadan, ul bolsa ata jolun kusa deyken kazakın sözü var. Atababamız sonca yerde, o ırpağım dep ketti. Yani biz ne ırpağımız demeyimiz, gelecek ırpağa. Biz hazır ırpağımız kayda ketip beredir. Kolunda sotku, ne atka mingendi bilmeydi kazaktın. Ne bir ağız öğrenin bilmeydi, ne bir ağının bilmeydi, ne donbarasın bilmeydi. Kaytamına sen derken o donbarayı rahmet köp, kosunu ziyi görsetü görük. El ağaları kalıkka cetkizü görük. Al balan, çırka bir anda. Mukagali ağamızda bəri biledi. Ben de son bir öğleğini alıp özümce bir tatıp görüverim son sizlerge. Қатқан тегізге мүштейін, келші қарғам шашырдан ескейін. Ескейін тек қынып тезбейін, келші қарғам шашынан ескейін. Қойу қара шашынай күн қақтаған, қос бұрымын жотаңдау бұл қақтаған. Қарғамау, сенде жерімде кісі барау, жерісі жопардан қымбат маған. Қарғамау, сенде жерімде кісі барау, жерісі жопардан қымбат маған. Исі барау дәннің де шалғының да, қырдың да қырманың да, жаңбырдың да. Тұрсырым мына шаштым, исі аңқып, аптаптың аңызақтың таңыдырдың да. Шашыңнан ескетші қарғам маған, есіме түсірмекен арманы далам. Иске жерімде топырағым, искет қарғам маған бұрымыңдан. Искет жерімде топырағым, искет қарғам маған бұрымыңдан. Бұрынғы уақытта көдек ақын деген бапты, мына біздің албаннан шыққан билер болған, батырлар болған. Райымбек батыр, әлміректе үлкен батыр болған, шоған абыз болған екенін бұрын бізде әлмірекке бата беріпті, әлмірекке кейін абыз атанған, кейін ұрпақтардан ақындар мұқағалы шыққан, солардың ұрпағымыз ән тыңлап отырайық қалқым. Мәкен Әли Асқаров деген кісі болған, сол кісінің әнші арманы деген әнін орындап берейін, қабыл алыңыздар. Thank you.
Әсем әндер ақ құдайын самғаған. Самғағанда көктің жүзін шарлаған. Жастайымнан әсем сазға құмартып, әншілікті бұл өмірден таңдаған. Жастайымнан әсем сазға құмартып, әншілікті бұл өмірден таңдаған. Әнші болу асыл арман серігім, ән қуалап сабылатын серімін. Салдым бұра шабыт беріп жаныма, ән шырғасам өмір қартар сенімін. Салдым бұра шабыт беріп жаныма, ән шырғасам өмір қартар сенімін. Адал сөзім сен демейді, сен мейлі. Әнші жан ей, ағыл тегіл сел дейді. Өз өлсе де өрен әнші мұрасы, мәңгілікке жарқырайды сөнбейді. Өз өлсе де әнші мұрасы, мәңгілікке жарқырайды сөнбейді. Күй өнері таусылмас қазына кейін ауданы Жалаулы ауылынан Ермұрат Сөніп деген атақты күйшіміз бар. Кейін ауданының құрметті азаматы атағын алды. Ермұрат Сөніптің күйін тартып жіберсең. Кербез сұлуын ойнап берейін. Thank you.
Çalköy öngürünün tağı çıkan akınının biri, jırşının biri Çarğın Elgazı ulu deyitin atamız ötken. 32'nin quğun sürgünü gelip aşarşılık yıllarında Kıtay asıp kettedikken. Ol jerde de ağartuşlukpen aylanısıp, mektepter aşıp, baspa jumıstarmen aylanısıp, gazetter çıkarıp, 60-cı yıllarda elimizge oralıp kayta kelgenden keyin osu öngürde Çalköy öngüründe jasaydı. Ol kişiden de kalgan biraz muralar, әндері бар. Соның бірі Чарғынның балаларыма деп аталатын ән бұл. Енді соны орындап берейін. Мекенеме шивот қошқар қара сазым, ұшырғаны не шалуаны дауылы пазын. Ұрпағымы кейіні қалған айта жүрсін, бір күні қаза жеті. Болсам жазым, ай ай ай. Мінгеніме дайым менің кер балағым, үніне ән қосамын кен даланың. Ұрпағыма кейіні қалған айта жүрсін, бір күні топырақ бұл. Мен қалармын, ай-ай-ай-ай-ай-ай-ай-ай, оқу, әрі-дай-әрі-дай. Дай дай дари дай яри дай. Бетеде көл жағалай көкші шалғын, әніме өліңімді өлшіп алдым. Ұрпағыма кейін қалған айта жүрсін, бір күні Ай-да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 й
Теле көрермендер, бұл өзі жақсы дүние болып отыр. Бұның өмірге келгенде көп болмапты. 4 жыл дейді, 4 жыл соншалық көп емес. Бүткіл қазақ елі әр шығарылымын асыға күтетін бір қазақтың қанындағы, қазақтың жанындағы өнерін, қасиеттерін, әдет-ғұрып салт-дәстүрлерін қайта жаңғыртып халыққа көрсетіп жатыр. Негізгі тақырып домбыра болғаннан кейін осы таңға жуық жазылған өлең еді. Домбыра. Кейде қатты, кейде жұмсақ, кейде зарлы үні бар. Қайғысы бар, қуанышы, кейде ауыр мұңы бар. Ұзақ жолда ауыр жүкті арқасына көтерген қазақтардың дәл өзіндей сан ғасырлық сыры бар. Қашан қалай пайда болды, кімнен қалды ол мұра? Деректе жоқ, дәлелде аз, жетпейді оған ой мына. Шанақ жасап, шек тағып, бұрау салып мойнына. Қай заманда қойды екен оның атын домбыра. Бәлкім оны жалқы қазақ ойлап тауып тарихта қазақтардың тағдырына мәңгі енші болды ма? Қазақтармен бірге жасап, келе жатқан тарихта қасиетті домбырамыз қызыр болғай әриді. Домбыраңды қолың алып, тағы бір ән айтасың ба, бастап жібер. Беделхан Ораз, Тұрсынғазы Рахим фатамыздың әніне жазылған Мұқағали Мақатай фатамыздың әні «Қазағым-ай».
демессің, сүйем десең. Табынатын тәңірім мием десең. Адам болып күн кешу қиын маған. Арқа тұтып өзіңе сүйенбесем. Қазағым ай, пай-пай-пай, ардағым ай, сен менің шолпанымсың жанған ұдай. Өзіңде өмір сүрген қандай бақыт, өшпейтін махаббатым, арманым. Өзіңше ісіңдерек, түсіңдерек, саған айтар сырым бар ішімдегі. Ай көздерімді тойдыр алмай, қаламын мұның бәрі түсінбеді. Қазағым ай, пай-пай-пай, өшпейтін махаббатым, арманым ай. Сен менің сүйегім, мен қанымдасың, қанымдасың ұятым, арымдасың. Саған деген махаббат дамылдасын, тек сенің топырағыңды жамылғасын. Қазағым ай, пай-пай-пай, ардағым ай, сен менің шолпанымсың жан. Өзіңде өмір сүрген қандай бақыт, өшпейтін махаббатым, арманым. Қарқара жәрменкісі деген жәрменкеміз болған, сол уақытта бұрын атағы шыққан қырғыз, мына Өзбекстаннан Жібек жолы деген жол болған екен. Жәрменкенің базары бір ай болады дейді. Сізе бір шапан әкепті дейді. Мына қазақтар алалым екен деп базарға дүз жылқыға. Жайнақ базардың баласы Ниязбек деген, біз намысты бермейміз, мәкеңдер деп дүз жылқыға бір шапан алған дейді мына ұқсаған. Қуғын сүргін заман болғанда албандардың көбін көшіріп Қытайға апарып, дүз жылқыға шапанды Қытайдың бір несіне тарту қып беріп, қоныс жер алған екен. Текес деген жерді сонда біздің албан, міне сонда біздің бабаларымыз әнге, күйге бөліп, домбыраға бөліп, ақындарымыз өскен. Қорқыттан қалған көбізді, енді қызым күмбірлеген күйіңді аңқырдаған әніңді. Ықылас Түкенұлының күйі Аққуды орындап берейін. Thank you.
Кеген ауданы Аспан таулар өңірі, Кереге таулы кеген жері жақсылар мен жайсаңдарға, тектілер мен дегдарларға толы. 1916 жылға ұлт азаттық көтерілісі осы Аспан таулар өңірі қасиетті Қарқара жерінде басталған. Патшалық Россияға ең алғаш оқ атқан, солардың іргесін империяны ыдыратуға ең бірінші мұрындық болған осы Қарқара көтерілісі. Қарқара көтерілісінің басшылары Ұзақ Жәменке болған, елдің, жердің болашақ ұрпақтың жолында басын бәйге тігіп шейт болған бабаларымыздың арбағы жар болсын. 80 мың халық болған дейді осы Аспан таулар өңірінде. Соның 40 мыңы шейт болған. Ұзақ Жәменке көтерілісінде тағы да бір тарихи тұлға болған Түнғатар Қажы деген болған. Бағдаттан білім алған, қара көктің тұқымы болған. Ең алғаш Аспан таулар өңірінде мектеп салып, ағартушылық дәнін сепкен адам. Сонымен бірге Алаштың айтулы арысы, өзі әнші, өзі қайраткер тұлға, өзі композитор болған Қапез Байғабылағамыз. Стамбулдан білім алған сталиндік репрессияның құрбаны болды. Төрде отырған Бақытжан деген ағамыз біздің Қапез бабамыздың тікелей ұрпағы болады. Атамыздың репертуарынан бір ән салып берсеңіз деген өтінішіміз бар. Қош келдіңіздер. Телеарнаны пайдалана отырып, Қапез атамыздың қоштасу әнін орындайын, қабыл алыңыздар. Thank you.
Мына Кеген ауданын атынан айтам мен. Райымбек ауданын атынан айтамын. Осы Албан атынан айтамын. Мына телернеге мен салт дәстүрімізді қайтадан жаңғыртқанға өте қуаныштымыз. Біздің ұрпақтарымыз қазақ болып өсу керек. Біз қазақ, біз қазақ деп тудық, қазақ болып өлуіміз керек. Біз қазақтың жерінде өркендеп өсіруіміз керек жастарымызды. Ел ағаларына, ел басқарған ұл қыздарымызға, Тоқаевқа ел атынан телернені көркейтсек, біздің ұлт салтымызды насихаттаса демек бұны. Жақсылық Әбдіраманов ағамыздың әні «Кегенге кел». Сартыннан ауылымның тұрсам қара, тарихын сан ғасырдан берер сана. Қат-қабат шыңғыс жартас құлық тауым, басында ярыстанның көк жал бара. Төсінде айдыны жалықар ақ құлы күн, жер ек көрем десең Кегенге кел, Кегенге кел, Кегенге кел. Қар-қара шырғанақ пен меркілерім, көл сайым сұлулықтың көркім едің. Жалаңа шалға бас пен ұзын бола, жылы сай осы өңірдің көркім едің. Төсінде айдыны шалықар ақ құлы күн, жер ек көрем десең Кегенге кел, Кегенге кел, Кегенге кел. Шәл көді шоған сай мен нарын қолым, үш қақпа қайнар текес байын қолым. Райымбек туын тіккен хан тәңірдей, көріп қайт Мұқағали жүрген жолын. Төсінде айдыны шалықар ақ құлы күн, жер ек көрем десең Кегенге кел, Кегенге кел, Кегенге кел. Төсінде айдыны шалықар ақ құлы күн, жер ек көрем десең Кегенге кел, Кегенге кел, Кегенге кел, Кегенге кел, Кегенге кел. Қожеке Назарұлы атамыздың орындалмаған кітаптарда жар көрмеген күйлерінің біреуі «Тілеміс» деп аталатын күй. «Тілеміс» дейтін ауыл басына арналып шертілген күй екен, соны орындап берейін. Thank you.
Kuday oğundasın. Hazır babam koldasın. Elimiz aman bolsun, yurtumuz tınış bolsun. Amin. Jastarımız önerli bolsun. Kartlarımız akılca sözlü bolsun. Amin. Dombıra telardasının balları yürüsünden tambay eline hizmet ete versin. Elimiz aman, yurtumuz tınış bol. Bay kuvvetli olsun elimiz. Allah'a hak ver. Sartından avalımdan tursam qara tarihin san qasırdan birer sana qat qabat şıngış şırtas kuluk tavım basında yarıstanın kök jal bara Tüşünü de aydın şalıkar, ak kulu kün. Yer yok körem desen, kegenge kel. Kegenge kel, kegenge kel.